Енді Qaratöbe ауданындағы сайлау барысы туралы ақпаратқа зер салайық. Дəlğəzər Əjərğül Əliyeva бізбен тікелей байланысқа шығып отыр. Әріптес, сөз өзіңізде. Қайырлы күн, Біржан, рахмет. Жалпы Qaratöbe ауданында 19 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. Барлығы бірдей өз жұмысын таңғы сағат 7-де мемлекеттік әнұранмен бастады. Қазір біз нөмірі 277-ші сайлау учаскесінде тұрмыз. Жалпы Qaratöbelік ағайын маңызды шараға жауапкершілікпен қарайтындарын көрсетіп жатыр, белсенділіктері жоғары. Қазірге дейін 150-ден аса адам дауыс беріп үлгерді. Сондай-ақ маңызды шараға алғаш болып келгендерге және ең бірінші дауыс беруге қатысып жатырған жастарға арнайы сыйлықтар дайындалған. Қазір менің жанымда аудандық аумақтық сайлау комиссиясының төрағасы Baqytjan Jüsipqali тұр. Baqytjan Qayyrqulı, жалпы аудандағы сайлау учаскелерінің жұмысы туралы толығырақ өзіңіз айтып берсеңіз. Жалпы ауданда 19 сайлау учаскесі бар. 19 сайлау учаскесінде 8780 сайлаушымыз бар. Осы 8780 сайлаушыға осы бүгін барлығына да шақыру билеттері үлестірілді. Сонымен қатар мынау Билайн, кесел операторлармен келісімшартқа отырылып, барлығына да хабарламалар жетті. Жаңа енді біздің сайлаушыларымыз дауыс беруге қатынасып жатыр. 19 сайлау комиссиясында, учаскелік сайлау комиссиясында 99 комиссия мүшелері жұмыс істейді. Осыған дейін, сайлауға дейін олардың барлығы да оқулардан өтті. Астанадан келген жаңағы оқытулар өткізді, сонымен қатар өздері қашықтан тестлерін тапсырып, сертификаттарын алды. Енді қазір енді барлығы да сайлау туралы заңмен жұмыс жасап жатыр. Осы 8780 сайлаушымыздың ішінде 421 мүгедектігі бар адамдарымыз сайлаушылар болып есептеледі. Олардың ішінде 59-ы аса жаңа көмекті қажет ететін сайлаушылар. Енді оларға да жағдайлар жасақталған. Біздегі сайлау учаскелері барлығы да мектептерде орналасқан. Өйткені мектептерде жаңағы мүгедектігі бар адамдарға пандустар, көзі көрмейтін адамдарға тактильді жолақтар, есіктің алдындағы көзі көрмейтін адамдарға жаңа сайлау учаскесінің қай сайлау учаскесіне келді, солардың барлығы жаңағы брайль әріпімен, қарпімен жазылған маңдайшалар барлығы да бар. Енді бұйыртса жақсы өтеді деген, дұрыс барлығы да жоспарлы өтеді деген сенімдеміз. Қазір барлығы да жұмыстарын жасап жатыр. Жақсы, рахмет. Жалпы аталмыш сайлау аудан дамуындағы маңызды қадам, сондықтан Qaratöbelік ағайын бір кісідей атсалысып жатыр. Менде әзірге осы. Біржан. Әжәргүл, жедел әрі нақты ақпаратыңыз үшін көп рахмет.